Мемлекет басшысы Маңғыстау облысына сапары барысында өңір басшылығына бірқатар маңызды міндеттер жүктеген еді. Оның ішінде аймақ экономикасының оң өсімін қамтамасыз ету. Сәйкесінше жергілікті басшылық өнеркәсіп пен өңірдің инвестициялық әлеуетін дамытуды басты назарға алмақ. Өңір тынысы бағдарламасының түсіру тобы Маңғыстау облысында. Бүгінгі бағдарламада күн электр станциясын салуға қатысты меморандумға қол қоюдың куәсі боламыз. Және инвестициялар тарту үшін қандай жағдайлар кедергі екенін талқылаймыз. Сондай-ақ Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағындағы инвесторлармен олардың жергілікті билік жұмысының тиімділігін қалай бағалайтыны жайлы сөз қозғаймыз. Сүру тобы Маңғыстау облысындағы жасыл энергетика саласын дамытудың тағы бір жаңа бағытының бастауына. Нақты айтсақ, қытайлық корпорация мен Маңғыстау облысы Шетпе ауылында пилоттық жоба қуаттылығы 12 мегаватт күн электр станциясын салу туралы меморандумға қол қою рәсіміне куә болды. Қазір 12 мегаватт. Да. Ары қарай жоспар қалай? Но, в принципе, мы предлагаем. Біз жалпы 50 мегаватт ұсынып отырмыз. Бірінші кезеңде Шетпедегі 12 мегаватты іске асырайық. Әрі қарай белгілі болады. Қазақстан, Қытай, Франция мен ресейлік 4 компаниядан құралған консорциум жаңартылатын энергия көздері бойынша жұмысты жүзеге асыратын болады. Что это даст для региона? Это, во-первых, бұл жоба өңірге не бере алады? Біріншіден жаңартылған энергия көздерін пайдалану. Екінші жұмыс орындары. Сондай-ақ мұнда күннің көзі белсенділігінің жоғары екенін және өңір индустриясының жақсы дамып келе жатқанын, сонымен қатар басшылықтың инновациялық жобаларға креативті көзқарасын ескере отырып, осы жобаның сәтті боларына үміт артамыз. Қытай тарапы жобаға инвестор ретінде қатысып отыр, және де аталған жоба олардың еліміздегі алғашқы жобасы болғандықтан өңір басшылығы тарапынан қандай қолдау күтетінін сұрадық. Жаңартылатын энергия бойынша әр елдегі қолдау тетіктері әр түрлі. Біз Қазақстан нарығына енді ғана келгендіктен рұқсат беру құжаттары, сертификаттар бойынша жұмысты мұқият байқап жүргізудеміз. Әрине Қазақстанда жасалған панельдерді пайдаланатын боламыз. Десек те рұқсаттамалар бойынша қолдау қажет. Мемлекеттік қолдау туралы айтсақ, ең әуелі Маңғыстау ауданы Шетпе ауылының жанынан 30 гектардай дайын инфрақұрылыммен жер учаскесін беру. Жалпы қазіргі уақытта инфрақұрылымы жеткізілген жер учаскесін беруге дайынбыз. Сондай-ақ өз тарапымыздан біздің құзыретімізге кіретін барлық келісу, рұқсат беру құжаттары бойынша қолдау көрсетуге дайынбыз. Инвестициялық саясат және индустрияландыру мәселелерімен Маңғыстау облысы әкімінің орынбасары Рахымбек Маршалұлы Әміржанов айналысады. Әкімнің орынбасарымен бірге Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағына бардық. Оның аумағы 2000 гектар, мұнда 30-ға жуық компания тіркелген. Ақтау теңіз портында ерекше құқықтық режим қолданылады. Оған сәйкес инвесторлар коммуникациялар жеткізілген тегін жер учаскесін алады, және кейбір салық және кедендік төлемдерден босатылады. Мы являемся. Мемлекет қаражатын арнайы экономикалық аймақтың инфрақұрылымына салу бойынша біз неғұрлым тиімдіміз. Қазіргі уақытта шамамен 7 миллиард теңге инвестицияланды, ал салық түрінде 21 миллиард теңге түсті. Сәйкесінше мемлекет қаражатының инвестицияланған 1 теңгесінің тиімділігін бюджетке салық түрінде 3 теңгеден алып отырмыз. Біз арнайы экономикалық аймақтың аумағындағы алғашқы компаниялардың бірі Caspian Offshore and Marine Construction жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің теңізге арналған метал конструкциялары зауытына бардық. Бұл мұнай-газ өнеркәсібі саласындағы теңіз құрылысы бойынша әлемдік көшбасшы Keppel Corporation компаниясының тікелей шетелдік инвестициялары болатын. Ақтау порт. Ақтау порты бұрынғыдай пайдалануға толық дайын емес. Бірақ алдағы уақытта дамытуға жақсы мүмкіндіктер бар. Бұл темір жол арқылы жүк тасымалдауға әсер етеді. Мен сіздерге мәселенің басқа шешімін ұсынамын. Индустриялық дамытуды мемлекеттік қолдау бағдарламасын қарастыруға болады. Сіздер қосымша сыртқы құрылысты ілгерілете аласыздар. Осы процеске көмектесе алатын жақында бірқатар терминалдар бар. Сондықтан мемлекет басшысы бастама жасаған бизнесті қолдау жөніндегі мемлекеттік бағдарлама ұсынатын мүмкіндіктерді қарастыра аласыздар. Ұсыныстарыңызға рахмет. Жақын арада бұл туралы ойланып көреміз. Қазіргі уақытта бұл зауыт құрықтағы Ерсай зауытымен бірлесіп, алғашқы қазақстандық таяз судағы және одан тереңіректе екі платформа салды. Бұдан басқа осы жобалардың арқасында біздің инженерлер Сингапур, Дубайдың кеме құрылысы және кеме жөндеу зауыттарында оқу, үйрену мүмкіндіктеріне ие болды.
Сәйкесінше, енді біздің дәл осы теңіз инженериясы бойынша жоғары білікті ұлттық кадрларымыз бар. Бұл зауыттың әлеуеті зор, және теңіз Шевройл, әсіресе қашаған сияқты жобалардың дамуы әрі қарай зауыттың жүктемесін арттыруға септігін тигізеді деп санаймыз. Облыс әкімі орынбасарының айтуы бойынша кәсіпорынның әлеуеті мұнымен шектелмейді. Жел генераторларына арналған элементтер жасауға мүмкіндіктер бар. Жел генераторларының ерекшелігі де осында. Олар теңізде орналасатын болса, неғұрлым тиімді болып табылады. Такой проект мы тоже обсуждаем. Осындай жоба қазір талқылануда. Техникалық әлеуетін пайдаланып аталған кәсіпорынның да қатысу мүмкіндіктерін қарастырып отырмыз. Қалай болғанда да мұнай саласы өңірде негізгілердің бірі болып табылады. Десек те бұдан басқа қарқынды дамып келе жатқан бір қатар бағыттар бар. Атап айтарымыз көлік-логистика саласы. Сондықтан біз жұмысымен танысқан келесі объект Азерсун өндіріс және логистика орталығы болды. Азерсун холдинг компаниялар тобы Әзербайжанның азық-түлік және ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіретін ірі кәсіпорындардың бірі. Соответственно, они заинтересованы в... Олар өзінің тауарларын Қазақстан және Еуразиялық одақтық басқа да мүшелерінің нарықтарында ілгерілетуге мүдделі. Осы тұста әдейі ақтауды бірінші нүкте ретінде таңдаған. Жоба сәтті жүзеге асырылды деп айталамыз. Дегенмен қазіргі уақытта кейбір төрешілдік кедергілерді алып тастау үшін әрі қарай кедендік әкімшілік тұрғыдан жақсарту керек екенін көріп отырмыз. Сәйкесінше, Азерсун логистикалық орталығы және осыған ұқсас басқа да ашылатын орталықтар Ақтау порты арқылы Қазақстан мен Орталық Азияға және керісінше жүк ағынын ұлғайтуға септігін тигізетін болады деп ойлаймын. С каждым годом жыл сайын бизнес, іс жүргізу және оны дамыту электронды үкімет жүзеге асырылып жатқан көптеген мемлекеттік бағдарламалардың бір терезе қағидасының арқасында әлдеқайда жеңілдік келеді деп айтуға болады. Шетелдік инвесторлар және жергілікті компаниялар үшін барлық жағдайлар жасалуда. Бұл жерде сондай-ақ біз орналасқан арнайы экономикалық аймақтың басқарушы компаниясының және Маңғыстау облысы әкімдігінің қолдауы жақсы сезіледі. Жергілікті басшылықтың пікірінше, құрылыс, туристік, не болмаса ауыл шаруашылығы сияқты түрлі кластерлерге инвесторлар тарту өңір экономикасын оңтайландыруға алып келеді. Демек, әлемдік мұнай нарығының Маңғыстау өңірінің жалпы экономикалық жағдайына ықпалын төмендетуге мүмкіндік береді. Другой сектор, который я вот... Тағы бір жақсы қарқынмен дамып келе жатқан сектор өңдеуші өнеркәсіп. Бұл Хейленберг неміс халықаралық холдингінің шетпе кентіндегі қуаттылығы миллион тонна болатын цемент зауытына шамамен 280 миллион евро инвестициясы. Ол қазір жұмыс істеп тұр. Сондай-ақ Ситик компаниясының битум зауыты шамамен 280 миллион доллар. Бұдан басқа жалғыз азоттың айтқыштар өндірілетін Қазазот зауыты кеңейтіліп, жаңғыртылды. Бұл осы қазақстандық, біздің отандық инвестор болып табылады. Сұхбат барысында Рахымбек Маршалұлы өңірдің инвестициялық әлеуетін дамытудағы бірқатар мәселелерді атап өтті. Инфрақұрылымның жетіспеушілігі, білікті кадрлардың мұнай саласына ойысуы және тұщы су алуға қатысты қиындықтар. В свое время я изучал опыт Израиля. Кезінде Израильдің тәжірибесін зерттегенбіз. Менің ойымша, Маңғыстау облысы үшін осы Израильдің тәжірибесі жақын, себебі шөлейт өңір. Бірақ біздің жанымызда Каспий теңізі бар. Ақтау аумағындағы Каспийдің тұздылығы 12 миллиграмм, ал Израильде 35. Оларда су тоннасының құны 50 цент. Израильде газ жоқ, бірақ олар Алматының көк базарында құлпынай сатады. Біз болсақ қосымша су тұщыту зауытын салуды армандап отырмыз. Анықтама ретінде Каспий су тұщыту зауыты 2004 жылы салынғанымен 2011 жылға дейін тоқтап тұрған. Себебі оның су жинау орны Кепл Қазақстан компаниясының санитариялық аймағында салынған. Биылғы жылы Астана күнінің қарсаңында су тұщыту зауытының қуаттылығын тәулігіне 20 мың текше метрге дейін ұлғайтуға мүмкіндік беретін екінші кезең іске қосылды. Ал мамандардың айтуынша 2020 жылға қарай тұщы су тапшылығы тәулігіне 70 мың текше метрді құрайтын болады. Инвестициялар тақырыбына қайта оралсақ, қазіргі уақытта Израиль, Қытай, Испания, Франция мен малайзиялық инвесторлардан су тұщыту зауыттарын салу жөніндегі нақты ұсыныстар бар екен. Мы с ним со всеми работу ведем. Біз олардың барлығымен жұмыс істейміз. Біз үшін басты критерий судың тоннасына, немесе литріне кім ең төмен бағаны ұсынса, сол жеңімпаз болады. Бүгінде инвестициялар өңірді дамытудың негізгі факторларының бірі болып табылады. Себебі инвестициялардың арқасында жаңа жұмыс орындары құрылады, инфрақұрылым мен өндіріс дамиды. Ал бұл өз кезегінде жергілікті тұрғындардың өмір сүру деңгейін жақсартуға мүмкіндік береді. Бұл өңір тынысы бағдарламасы болатын Хабар 24 арнасының эфирінде жүздескенше.